бастай берейік. Номері 31 сұрақ. Қосылыстар жұбының химиялық байланыспен сәйкестендіріңіздер дейді. H2 хлор 2 байланысы әрине бұл не? Оқушылар, бізде қандай байланыс? Полюсус. Ковалентті полюссіз. Ковалентті полюссіз. Ал H хлордың арасында ковалентті не болады? Полюс болады. CONONO2O бұл әрине неге тұз түзбейтін оксидтерге жатады, ал мырыш оксиді, алюминий оксиді бұл екі дайлыға жатады. Келесі, мынаны көрсетіп кетейін. Сіздерге КупрМСО4-тің электролизі кезінде бізде келесі өнімде түзіледі. Әрине, мыс түзіледі. Одан кейін бізде түзіледі оттегі және түзіледі күкірт қышқылы. Әрине, мыс пен оттегі алюминий оксидімен әрекеттеспейді, онда азаты бізде H2 SO4. Әрі қарай алюминий оксидіне H2S4-ті қосқанда әрине баз аты алюминий 2SO4 3 еселенген шығады. Бұған натрий OH-ты қоссақ әрине алюминий OH 3 еселенген шығады. Бұған алюминий OH 3 еселенген нағыда натрий OH-ты қоссаң бізде не шығады? Натрий алюминий OH 4 еселенген шығады. Кешенді қосыңыз. Біз бұны натрий тетрагидроксо алюминат деп айтады екенбіз. Келесі, калий хлоридінің электролизі кезінде бізде, сулы етінісінің электролизі кезінде бізде әрине сутегі шығады, бізде шығады хлор 2, бізде шығады және не шығады? Калий OH. Әрине темірмен бізде хлор 2 әрекеттеседі, значит азаты ол хлор 2. Сонда мында феррум хлор 3 түзіледі. Ал феррум хлор 3 пен калий OH әрекеттескенде феррум OH 3 еселенген түзіледі. Ал феррум OH 3 еселенгенді қыздырғанда феррум 2O3 түзіледі. Егер мұқият назар аударсаңдар қиын емес. Сонда темір 3 оксид шығады. Әрі қарай. Ағай, Ау. ана жерде неге купромен оттек пен анау алюминий екі ош әрекеттеспейді? Енді қарасаңыздаршы. Купрум мен алюминий 2O3 қандай реакцияға түсе алады? Орын басу реакциясына түсе алады. Ал орын басу реакциясына түсу үшін мынау мыс алюминийден күшті болу керек. Металдардың активтілік қатарында. Ал мыс алюминийден әлсіз, сондықтан да бұл реакция не істемейді? Жүрмейді. Ал енді оттегі мен алюминий 2O3-ті әрекеттестіретін болсақ, бұл уже оттегімен әрекеттесіп қойған зат қой, алюминий 2O3. Сондықтан да бұл қайттан әрекеттеспейді. Мысалы, ағашты алып жақсаң күл шығады. Күл ол уже ағаштың оттегімен әрекеттесу өнімі. Ал енді күлді алып біз қайттан жағамаймыз ғой, солай емес пе? Сонда болды. Жақсы, 34. Тұздар жұбын гидрозену реакциясының ортасымен сәйкестендіріңіздер дейді. Алюминий мен OH-ның қисқан жерін қарасаңыздар ерімейді деп тұр, ол әлсіз. Ал хлор ол күшті. Катион әлсіз, анион күшті болса әрине орта не болады? Қышқылдық болады, иә, орта қышқылдық. Ал барий SO4 екеуі де күшті, значит орта не болады? Бипи Бейтарап тарап. болады. Немесе барий SO4 қисқан жерін қарасаңдар тұнба деп тұр. Ал тұнбаның ортасы әрқашан бейтарап болады екен, иә. 35. X бір заты дейді. X бір заты CH3CO натрийға натрий OH-ты қоссақ бізде натрий карбонаты және метан түзіледі. Метан түзіледі. Келесі H2O OH-қа сутекті қоссақ метанол түзіледі. Яғни тотықсыздану реакциясы. 36. 215-тен 83-ті азайтсақ қанша болады? 132, иә. 132 нейтрон шығады. Бізге нейтрон санын тап дейді. 215-тен 85-ті алсақ 330 нейтрон шығады. 37-ші сұрақ. Не дейді мында? PH 1-ге тең дейді. PH 1-ге тең десе оқушылар, PH тең 1 десе, сендерге концентрацияны тап деп сұраса, сонша 0 саласыңдар. Значит, 1 0-ден кейін 1 қоясыңдар. Түсінікті болу үшін мысалы PH 3 десе мысалы, сөйтіп концентрациясын тап десе, ол кезде не істейсіңдер? Неше 0 саласыңдар? 3 0 саласыңдар, потом 1 қоясыңдар соңына. Түсіндіңдер ме? Народ? Түсінікті. Түсінікті. Номер 38. Зертханада алюминий карбидін гидролизін реакциясының өнімдері дейді. Алюминий карбиді деп отырғанымыз алюминий 2 С4H қосу H2O. Нәтижесінде әрине алюминий OH 3 еселенген қосу
CH4 шығады. Мында 3 қоямыз, мында 4 қоямыз, мында 12 қоямыз. Мында оқушылар шатасып 12-ні де белгілеп қояды. Бірақ өнім деп тұр. Ал өнім стрелкадан кейінгі заттар. Сонда B және D варианты. 39. Формальдегидтің фенол мен әрекеттесу өнімі не болады? Фенол формальдегид болады. Мынау ұбт нұсқасы тест центрі ұсынған. Вообще детский, да? Массасы 13,2 грамм болатын пропин мен ацетилен сумен әрекеттескенде гидраттап алынған қоспаға күміс оксидінің аммиакта ерітіндісімен әсер еткенде 86,4 грамм тұнба түзіледі. Енді оқушылар қараңыздар, пропин сумен әрекеттескенде пропанон шығады, кетон шығады. Ал кетон ол күміс айна реакциясына түспейді, күміс оксидімен әрекеттеспейді. Сонда бізде күміс оксидімен әрекеттесетін ацетилен, сол сөйтіп екі аргентум түседі. Мынауымыз 86,4, мынауымыз x1, мынауымыз 26, мында 216. Яғни 8-ді 108-ді 2-ге көбейттік. x1 тапсақ, сонда 26-ны көбейтеміз 86,4-ке, бөлем 216-ға. Сонда 10,4 шығады. Енді қараңыздар, бізде қоспа берілген 13,2 грамм. Бұл неше пайызды құрайды? 100% құрайды. А бізге 10,4 граммын табу керек. x2. Мына x2-ні тапсаңыздар, 78,8 шығады. Бір жауап С болады. Екінші 100-ден азайтамыз 78-де 8-ді. Сонда 21-де 2 шығады. Екінші жауап Б және С нұсқасы болады. Народ, сұрақ бар ма? Жоқ, жоқ, ай. Түсінікті. Сұрақ жоқ. Давай дегенді тексеріп көрейік енді. Қай жылғы нұсқаны ағай? Мен кеше естеріне ма, қай күні, пятница күні ма, суббота күні ма, біз тест тапсырып көрсіңдер ме, воскресенье күні ма, қай күні. Тест тапсырып, ол кезде мен 602 теңгеге ма тест центрден сатып алғанмын. Сөйтіп едім, оқушылар бүгін айтты маған, оказывается, тегін де тапсырып көруге болады екен деп. Тест центрдің сайты мында көріндер ма, ссылкасы проб тест центр деп тұр. Пробный. Сол тест центрдің ұсынған нұсқасы ғой, бірақ енді жеңіл екен слишком, да? Ну, енді 20 шықты. Сұрақ бар ма оқушылар? Жоғай. Түсінікті ғой. Ну, енді 20-ден 20 шықты химиядан. Міне, 40-тер керек десеңіздер, міне, былай жаймен көрсетейін, видеодан қайттан тоқтатып қойып, асықпай қарап алсаңыздар болады. Жақсы, онда оқушылар, сау болыңыздар, назарларыңызға үлкен рахмет. Егер сіздерде тағы осындай нұсқалар, шықпай жүрген есептер болса, маған жекеге жіберіңіздер. Сосын мен талдап ағай, иә, сізде андай жаттау керек реакциялардың тізімдері бар ма химиядан? Реакцияларды жаттау керек, жаттау керек реакциялар деген жоқ. Ол реакциялардың жаттап алдың, реакцияны жаттап алдың қажет жоқ. Қажетті ақпараттар бар, жаттау керек. Мысалы, қосылыстардың дәстүрлі атаулары, формулалары, одан кейін түстері, сапалық реакциялар сияқты маңызды ақпараттар бар. Өткенде мен сендерге 7 документ жібердім ғой, соның ішін жаттап алсаңдар, ол кезде ұбт-дағы көп заттарды білесіңдер. Оны қайда жібердіңіз? Олардың несі бәрі ақылы каналда тұр ғой, Телеграм, химия оңай деген. Солар жаттап алу керек па? Иә, солар жаттап алу керек. Ал реакциялар жаттап алу керек. Ол реакциялар көп қой, миллиондаған реакцияны жаттай алмайсың ғой. Озон реакцияларды ана теңестірілумен жаттап алатындар бар ғой. Жоқ, Көп кейбіреулері бар, иә, өте маңыздылары. Мен оларды сендерге отдельно жіберемін ертең. Тот саны өткенде жатқа білу керек реакцияларды жіберемін. Жақсы? Жақсы, рахмет. Сау болыңыз.